Бирөлөр майлы бешбармакты унатады, ал башкалары вегетариандык салаттарды жегенде тәүр көрөдү. Бирок аларга ортак бир нерсе бар. Барлыгы да өз билиминин аркасында биздин супермаркеттен товарларын тегин әкете алады. Сиздермен бирге Сәт сауда телевикторинасы және де оның жүргізушісі мен Нурлан Испанов. Біздің бағдарламаға 5000 теңгеден астам ақшаға сауда жасаған сатып алушылар қатысады. Мұндай ақшаны үнемдеп қалу қандай керемет десеңізші. Және дәл осы мүмкіндікті сізге тек біздің викторина сыйлайды. Assalamu alaikum, selam aslar. Sen sağda telektir. Nasılsın? Hoş geldinizler diyeğimiz gelir. Abaday kalay, siz sağlığınız jaksın mı? Jaksın. Abaday sen sağda jobasına hoş geldiniz diyeğimiz gelir. Mınau sihirli kasa, jäne de sihirli jürgüzüşü men, Nurlan balanız, sizge tek kana bugün jeñilik jasaytın bolamız. Abaday siz jeñilik jaksı görüyorsunuz. Özüñiz. Gördüñizler, hormetli telekörmenler, Alaştıñ ardaqtılar, kümüştüñ salmaqtılar bu kişiler. Endişe sizlerge jeñilik jasaw bu üçin bakıt. Мынау сіздің есіміңіз? Абдулла. Абдулла. Қандай керемет. Немереңіз ғой? Немерем. Ай, дұрыс, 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 дұрыс. Не болайын деп жатыр бүгін үйде? Қандай мереке? Мен үйімде ме? Үлкен қуаныш. Үлкен қуаныш? Иә, жұма күні немерем келін түсірді. Ай, қандай керемет, керемет, керемет. Мынау енді мерекелеріңіз құтты болсын деп, сіздерге жеңілдік жасайық енді. Мынау енді керек заттың барлығын алдыңыздар ғой, өздеріңіз. Білесіз апа, бізде салт дәстүр бар. Барлық нәрсе бізде Қазақта салт дәстүрмен жүреді ғой. Сол себепті біздің де Сәт сауда жобасының салт дәстүрі бар. Салт дәстүр бойынша бір затты себеттен алып беріңізші бізге. Балам мынаны сіз немереңе, мен немереме сыйлаймын. Осыны алып беріңіз ғой. Көрдіңіз ғой, осы затты мен сізге тегін сыйлайын деп тұрмын, сыйға тартайын деп тұрмын бүгін. Бізде білесіздер, сұрақ жауап арқылы. Біз сіздерден ақша алмаймыз. Тек қана мына заттарды білім арқылы сіздерге сыйға тартатын боламыз. Қазір мен сіздерге бір сөз айтатын боламын. Тез арада сол сөздің синонимі тапсаңыздар, бұл затты мен сіздерге жайдан жай беретін боламын. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Мысалы, әшекей. Әшекей. Апамыздың құлағында тұр. Сырға. Сырға. Мынау мойныңызда тұрған? Монша. Монша. Тағы да басқа түрі бар ғой. Сәукеле. Сәукеле. Жоқ, мойыншақтың басқа түрі бар ғой тағы да. Аталу. Жүзік. Жүзік. Алқа. Алқа. Мінекей тоқтаңыздар, болды. Болды, көз тиіп қалуы мүмкін сіздерге. Мынау енді алдыма көз тиеді, артыма сөз тиеді, ортасында жүре бергеніміз дұрыс. Апатай, мынау сіздікі. Менің жанымда тұра тұрсын. Сіздер жеңсеңіздер де, жеңілсеңіздер де осы затты мен сіздерге сыйға тартатын боламын біздің жобаның атынан. Ендеше рұқсат етсеңіздер, біз ойынымызды бастасақ деп тұрмыз. Қысқаша түсіндіріп айтайын. Ойынымыздың шарты былай. Үш айналымнан тұрады. Әр айналымда өзіне тиесілі үш сұрақтан бар. Бірінші айналымнан өттіңіздер, оңай айналым. 25% жеңілдік бар сіздерде. Орташа деңгейдегі айналымнан өтіп кетсеңіздер, 50% жеңілдік бар. Ал күрделі үшінші айналымнан өтсеңіздер, сіздерде 100% жеңілдік бар. Ал 100% жеңілдік дегеніміз, мына заттың барлығын сіздер үйге тегіннен тегін, апатай-ау, алып бересіз. Ол деген бір бақыт емес пе? Ол деген бір қуаныш қой. Ендеше ойынымызды бастап десеңіздер, мен сұрақтарды қоя бастайым. Бізде тек қана сұрақ жауап, сұрақ жауап. Маған жеңіл, сіздерге ауыр. Мен тек қана сіздерге сұрақ қоятын боламын, ал сіздер сол сұраққа дұрыс жауап берсеңіздер болды. Өте бересіздер, өте бересіздер, өте бересіздер. Дайын болсаңыздар, айналдырған тоғызақ сұрақ. Апатай, рұқсат бересіз бе? Қандай керемет. Ал онда бастаймыз алғашқы айналымның алғашқы сұрағы. Қырғызстанның ұлттық валютасы. Сом. Сом. Самони. Теңге. Сом болды. Қандай керемет. Мынау оң қанатыма қараңыздаршы. Жасыл жанса сіздер жеңдіңіздер деген сөз. Ал қызыл жанса дәл осы жерден біз сіздермен қоштасуға мәжбүр боламыз. Қарап қойыңыздар. Жасыл. Жасыл жанды кіріспей. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Сом. Екінші сұраққа өте береміз. Жерінің көлемінен Қазақстан әлемде нешінші орын алады? 9, 7, 1. 9. 9. Қазақстан. Мен сіздерді құттықтаймын. Сіздерді бір ғана сұрақ қалды бірінші айналымда. Сол сұраққа дұрыс жауап берсеңіздер, сіздерде 25% жеңілдік бар деп есептеңіздер. Бірінші айналымның үшінші сұрағы. Дайынсыздар ма? Дайынсыз. Апатай, үш арсыздың бірі. Ойын, күлкі, демалу. Ұйқы. Үш арсыздың бірі қазір. Арсыз, ойын, күлкі, демалу ма? А нұсқасы күлкі, Ә нұсқасы ойын, Б нұсқасы демалу. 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 Демалу.
Yok, güvenli demalı. Sizler oylanız demalı. Dem alu. Sizler de özleriniz demalganı jaksı göresizdir koyun. Adam kartaygan eken, hürmetli demalısı çıkkan eken. Ma üyde jatıp, şay içip, ayran içip demalganı ne jetsin deydi koyun. Bırak endi, ökünüşke oray. Külkarsız, yukarsız. Ökünüşke oray, sizlerin cevaplarınız dürüst yemez. Negizi, üç arsızdın biri, ol negizi külkü. Külkü, onu barlığımız bilemiz, demalu arsızlıkta jatpaydı. Негизи демалу деген ол ерекшектік. Жұмысқа барғысы келмеген адам, қолы бос адамның жасайтын тірлігі, ал арсыздық деген ол күлкі. Сол себепті сіздердің жауаптарыңыз дұрыс емес. Дәл осы жерден мен сіздермен қоштасуға мәжбүрмін. Сіздер енді ренжімейсіздер. Біздің сәтті сауда жобасының атынан сіздерге мынау сыйлық. Сіздердің күндеріңізге сәттілік тілейміз. Апатай, інішек, сау болыңыз. Сау бол. Maşa kaza. Selam aslında. Selam aslında. Biz altanız jaksma. Sert sola tili Viktorina'sına hoş geldiniz derdiğimiz gelir. Мен сәт сауда деген өздеріңіз білесіздер ғой не екен. Сәт сауда деген тек сіздерге жеңілдік жасау үшін жасалған бағдарлама. Мінекей көрдіңіздер сиқырлы касса және де оның сиқырлы жүргізушісі мен. Сіздермен танысып қойсақ сіздің есіміңіз? Мира. Мира. Мира ханым, сіздің есіміңіз? Сұлу. Сұлу. Қандай керемет есім. Ойынға дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Біз сіздерге жеңілдік жасауға дайынбыз ендеше. Біздің салт-дәстүр бойынша мына себеттен бір затты алып беріңізші. Өзіңізге қажетті. Енді қазақтың салт-дәстүрі болса, оғанда қазы қарта. Қазы? Қазы. Қазы қарта. Қандай тамаша қазы. Мынау. Осы затты мен сіздерге тегін бергім келіп тұр. Білесіздер ма, бүгін мереке ғой үйде. Не? Ет оқар үйде. Құдай қалса қонақтар келеді. Той болайын деп жатыр десеңізші. Дұрыс. Осы затты мен сіздерге сыйға тартқым келіп тұр. Дайын болсаңыздар. Мен сыйға тартуым үшін бір сөз айтуым керек. Сіздер сол сөзге тез арада синоним айтасыздар. Мен кідірмей осы затты сіздерге ұсынатын боламын. Дайынсыздар ғой ендеше. Қазақта сұлулық деген ұғым бар. Сұлу. Сөздің синонимі. Әдемі. Сымбатты. Сымбатты. Көрікті. Көрікті. Әдемі. Әдемін айтып қойдық. Көрікті. Керемет. Керемет. Дұрыс, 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 дұрыс. Мынау зат сіздердікі, менің жанымда тұра тұрсын. Жеңсеңіздер де, жеңілген жағдайда да осы затты мен сіздерге беретін боламын. Үйге алып қайтасыздар. Біздің сәт сауда жобасының атынан бұл сіздерге деген біздің сүй құрметіміз болсын. Ендеше ойнаймыз ба? Ойнаймыз. Ойынға дайынбыз ба? Дайынбыз. Жалпы біздің ойында үш айналым бар. Үш айналымда үш сұрақтан бар. Бірінші айналым оңай айналым, екінші айналым орташа, үшінші айналым өте күрделі. Әр айналымның өзіне тиесілі жеңілдіктері бар. Бірінші айналымда 25% жеңілдік, екінші айналымда 50% жеңілдік, ал үшінші айналымда 100% жеңілдік. 100% жеңілдік дегеніміз мына заттың бәрі сіздердікі деген сөз. Дайынсыздар ғой ойнауға? Дайынбыз. Ендеше бірінші айналымның бірінші сұрағына көшейік. Алғашқы айналымның алғашқы сұрағы. Әсемпаз болма әр неге? Өлеңінің авторы кім? Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсарин, Шәкәрім Құдайбердіұлы. Абай Құнанбай. Абай Құнанбаев. Сіздер біліп қойыңыздар, әр сұраққа жауап беру үшін 45 секунд уақыт беріледі. 45 секундта жауап берсеңіздер өттіңіздер, жауап бере алмай қалған жағдайда мен сіздермен тез арада қоштасатын боламын. Бірақ жеңілдіктеріңіз тұр, оң қанатымызға қараңыздар, жасыл жанса өттіңіздер, қызыл жанса мынау енді ойынды тоқтатамыз деген сөз. Не жанды? Жасыл. Сіздер өттіңіздер, әр қарай кеттік. Бірінші айналымның екінші сұрағы. Қазақстанның ең сейсма қауіпті қаласы. Алматы, Павлодар, Тараз. Алматы. Алматы. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Алматы. Қабылдаймыз. Дайын болсаңыздар, бірінші айналымның үшінші сұрағы. Шахтер футбол командасы қай қалаға тиесілі? Тараз, Шымкент, Қарағанды. Қарағанды. Неге Қарағанды? Шахтер. Өткен шахтерлар бар өзі. Шахтерлардың барлығы Қарағандыда ма? Екі басында да бар ғой негізі. Бізде Созақта да бар шахтерлар. Бірақ мейлі сіздерді көп қинамай қойын. Бірінші айналымнан сүрінбей өттіңіздер. Сіздерде 25% жеңілдік бар деп есептеңіздер. Алға. Сіздер екінші айналымға өттіңіздер.
Ал екінші айналымға қош келдіңіздер. Екінші айналым бұл сіздер үшін өте күрделі айналым болуы мүмкін. Дайын болсаңыздар ойнаймыз. Дайын. Дайын болған жағдайда мен сіздерге екінші айналымның шарттарын түсіндіріп айтып өтуім керек. Шарттары былай. Сіздер тақырып таңдайсыздар. Сол тақырыпқа тиесілі. Тек қана сол тақырыптың төңірегінде мен сіздерге сұрақ қоятын боламын. Сол сұрақтарға жауап берсеңіздер, екінші айналымнан кідірмей өтіп кететін боласыздар. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Дайын болсаңыздар, тақырып таңдайық. Киіз үй, ақындар, жазушылар. Киіз үй. Киіз үй. Ендеше дайын болсаңыздар, киіз үй. Екінші айналымның алғашқы сұрағы. 10, 12 және де одан да көп, көп қанатты салтанат үйі. Орда, отау, шаңырақ. Орда, отау, шаңырақ. Орда. Шаңырақ. Орда. Шаңырақ. Орда. Орда, орда. Орда, не жанды? Қызыл. Жасыл. Жасыл жанды деген не деген сөз? Дұрыс. Дұрыс деген қабылдаймыз. Дұрыс. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Орда. Қабылдаймыз. Екінші айналымның екінші сұрағы. Кереге неден құралады? Қанаттар, сығанақ, қайыс? Қанаттар. 4 қанаттан 16 қанатқа дейін болады керегеге байланысты. Но енді жасайтын адам болса, қанатын қоса берсе, қанаттандыра берсе, ол ұша береді дейсіз. Керегеге байланысты. Керегеге байланысты. Қандай керемет, мына қазақтың киіз үйін білген қыздарды мен өз басым өте қатты сыйлаймын. Дұрыс жауап. Дұрыс жауап. Қабылдаймыз. Қанаттар. Екінші айналымның екінші сұрағына сүрінбей өттіңіздер. Үшінші сұраққа келіп жеттіңіздер екінші айналымның. Ендеше осы сұраққа жауап берсеңіздер, сіздерде 50% жеңілдік бар деп есептеңіздер. Үй күмбезінің төбесі, әрі терезесі болып табылатын бөлігі. Шаңырақ, кереге, уық. Кереге. Кереге ғой. Сіздің ойыңызша кереге. Но мен оң қанатыма қараңыздар, не жануы мүмкін деп ойлайсыздар? Қызыл. Қызыл. Қызыл деген? Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс емес. Кереге ғой. Дұрыс жауабы, дұрыс жауабы шаңырақ. Сіздер екінші айналымнан өте алмай қалдыңыздар. Білесіздер, біз сіздерді құр алақан жібермейтінімізді. Бұл сәтті сауда деген сіздер үшін тәтті сауда болып тұр. Мінекей, сіздерге деген 25% жеңілдік келіп жетті. Мынау біздің бағдарламаның атынан сіздерге. Және де мен бағдарламаның басында айтып өткен болатынмын. Мынау қазыны. Қазақтың қазысын деп айтайыншы сіздерге. Мен сыйға тартамын. Еттеріңіз дәмді болсын. Ой, рахмет сізге көп-көп. Ал енді мен осы сәтті пайдаланып, мен де бір сізге сәлем жолдағым келіп отыр, кішкентай ауылдың алтауыз деп. Кәнеки, тыңдап көрейік. Ажарың ашық екен, атқан таңдай, нұрлы екен екі көзің, жаққан шамдай, анаңнан сені тапқан айналайын. Күлім көз, оймағауыз, жазық маңдай. Ай, талант бар, таңыз жоққа қойғасыз қойсыз. Бір 20 жыл бұрын кездескенде сізден жақсы бір керемет бір әнші шығарады. Енді көрдіңіздер, бұның өзі үлкен табыс. Сізге рахмет, сәтті сауда жобасына келіп тұрыңыз. Күндеріңізге сәттілік. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет. Әрине, мынау бағдарламаға қол келіп қатысып жатқанымыз қуаныштымыз. Бірақ та кішкене ұят болып қалды енді. Осы жасқа келіп біз соны білмей қалып, шаңырақ деп анау Нұрлан інімді көргенде мен қобалжып қалдым, шын айтсам. Мына қызым кішкене біле ма десем, бұл да қобалжып өзі білмей қалып, соны мен енді кішкене ұят болып қалды енді шын айтқанда. Енді кім білмейді ол, оны білуіміз тиісті. Біз Қазақстанда тұрып, қазақ үйді білмесек ұят енді. Енді кешірім өтінеміз. Mm-hmm.
Assalamu alaikum, selam asır, korkmanız mı? Selametsizler. Bol sattı sauda televiktoriya nasıl? Aha, cakşı. Hoş geldinizler dedim size. Cakşı, rahmet. Ama bizim sihirli kassamız. İyi. Ben sihirli satışımın. İyi. Lan bir okunuşu. Sattı sauda. Sattı sauda dediğimiz ne bilirsin? Sattı sauda dediğin her yine buna kelgenden giyin özümüzge tömünde bağımın alsak, tümün sapalı olsa. Bunun bir sattı sauda. Durus, sattı sauda dediğin bizde jeğildik. Jeğildik. Bizden tilde jeğildik deyip atalı. Şimdi biz kelgen adamlarına akşa almayımız. Tek kına sattı sauda tilip, siga tartkanı jaksı öğretim. İyi. Bağdırlama. Jaksı. Bilesler de, kazak atamız kaşanda attan kılasa da salttan kılamağın kazak biz oy. İyi. Barlık bağdırlamada, barlık bastauda özün sal dəstörü var. Özünüz biletin deyip. Sol sebepte bizden bağdırlamanın sal dəstörü var. Sebetten bir zat alıp verin, özünüz yonaydı. Ой, баяуынып сарымай алып бердіңіз ғой. Ең керек затты біледі екес. Әрине. Бұрын соңды жұмыртқаны сарымайға қуырып жесек, нұр үстіне нұр қуанатын едік. Ендеше мына затты мен сіздерге сыйға тартсам деп тұрмын тегінен тегін. Келісесіздер ғой? Рахмет. Әрине, келісеміз. Ал ол үшін мен бір сөз айтам. Тез арада сол сөздің синонимдерін айтатын болсаңыздар, мен сіздерге жайдан жай осы затты сыйға тартатын боламын. Келісесіздер ғой? Келісеміз. Мысал тәуелсіз. Ерікті. Ерікті. Азат. Еркіндік. Азат. Азат. Бостандық. Бостандық. Жетеді. Бостандық. Бостандық. Қабылдаймыз. Дұрыс. Мынау зат сіздердікі менің қасымда тұрады. Ойын біткеннен кейін сіздерге табыс айтатын боламын. Сіздер жеңсеңіздер де, жеңілмесеңіздер де уайымдамаңыздар. Бұл затты мен сіздерге беретін боламын. Ендеше дайын болсаңыздар ойынды бастасақ, рұқсат етсеңіздер мен ойын шарттарымен сіздерді таныстырып өтейін. Біздің ойынымыз үш айналымнан тұрады. Білесіздер, үш айналымда үш сұрақтан бар. Жалпы бізде 9 сұрақ. Сол 9 сұраққа жауап берсеңіздер 100% жеңілдікті аласыздар да кетесіздер. Ал 100% жеңілдік дегеніміз мына заттың бәрін тегін алу деген сөз. Бірінші айналым оңай. Бірінші айналымнан өтсеңіздер 25% жеңілдік. Екінші айналымнан өтсеңіздер ол орташа сұрақтар. Екінші айналымнан өтсеңіздер 50% жеңілдік. Ал үшінші айналымнан өтіп кетіп жатсаңыздар 100% жеңілдік. Ойланып қалдыңыз ғой көп. Сіз қамалтымасаңызшы, сіз біздің бағдарламаға келсеңіз де келмесеңіз де бұл затты алсаңыз ақшасын төлейсіз ғой бәрібір. Сіздерге тек қана жеңілдік жасайын деп тұрмыз. А жеңілдік біз кімге жасаймыз? Тек қана бізбен араласып, сөйлесіп, ойнап, көңілді көтеріп тұрған адамға ғана жеңілдік жасаймыз. Біз бір адамбыз барлығымыз. Осы жобаға келгеннен кейін. Ендеше мен сіздерге тек қана сәтті тілеймін. Бастаймыз ба ойын? Бастаймыз. Алғашқы айналымға өте берейік. Рұқсат етсеңіз апатай. Алғашқы айналымның алғашқы сұрағы ендеше мынандай. Алғашқы айналымның алғашқы сұрағы. Францияның астанасын көрсетіңіз. Милан, Рим, Париж. Әрине Париж. Сіздің шешіміңіз Париж. Келісесіз ғой апатай? Келісемін. Келісесіз ғой? Келісемін. Мынау енді менің оң қанатыма қарап тұрыңыздар, егер жасыл жанса сіздер жеңдіңіздер деген сөз. Сіз дұрыс жауап бердіңіздер деген сөз. Ал егер қызыл жанып жатса, біз сіздермен қоштасуға мәжбүр боламыз. Ұмытпаңыздар, әр сұраққа жауап беру үшін 45 минут уақыт бере алмаймыз сіздерге. Тез ойлану керек. 45 минут деп көзіңіз жарқырата қалды ғой. 45 секунд уақыт берілетін болады. Сол 45 секундтың ішінде жауап берсеңіздер өттіңіздер, жауап бере алмай қалсаңыздар, дәл сол жерден біз сіздермен қоштасатын боламыз. Бірақ осы сарымайды міндетті түрде сіздер алып кететін боласыздар. Сіздердің берген жауаптарыңыз дұрыс. Париж. Францияның астанасы Париж. Ендеше екінші сұрақ. Алматы облысына кіретін қаланы көрсетіңіз. Шымкент, Павлодар, Талдықорған. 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 Бұл сіздердің шешімдеріңіз. Иә. Енді... Алматы облысына Талдықорған кіреді ғой, қалайша. Талдықорған. Тағы да қалалар жоқ қой кіретін. А, басқа ма? Басқа. Ойланып көріңіз енді. Талдықорған қаласы. Талдықорған. Қаскелен. Қаскелен. Ұзынағаш. Негізі сіздің ойыңызша ол Қаскелен Ұзынағаш қалаға ұқсамайды ғой. Ұқсамайды ма? Негізі мен де сенімдім ұқсамайтынына. Бірақ сіздердің шешімдеріңіз Талдықорған. Дұрыс. Талдықорған. Құттықтаймын, екі сұраққа керемет жауап бердіңіздер. Бұл тек қана оңай сұрақтар болады. Енді бір сұрақ қалды, бір сұраққа жауап беретін болсаңыздар, сіздерде 25% жеңілдік бар деп есептеңіздер. Бірінші айналымның үшінші сұрағы. Қазақстанның рухани астанасы. Түркістан. Павлодар. Алматы. Түркістан. Түркістан, Павлодар, Алматы.
Түркістан. Сіздердің шешімдеріңіз бойынша? Иә. Түркістан. Түркістан. Дұрыс, қабылдаймыз. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Түркістан. Ал енді екінші айналымды бастаймыз. Екінші айналымның алғашқы сұрағы. Дайын болсаңыздар. Екінші айналымды білесіздер, күрделі айналым. Бұл жерде сіздер міндетті түрде тақырып таңдайсыздар. Сол тақырыпқа тиесілі сұрақ жауап болады. Дайын болсаңыздар, тақырып таңдауларыңыз керек. Тақырып таңдауда мен сіздерге көмектесейін. Тақырыптар легі мынандай. Киім кешек, тұрмыс, отбасы. Отбасын таңдаймыз. Киім кешек таңдаймыз. Киім кешек. Киім кешек деген жақсы ғой, енді адамның көркі шүберек дейді ғой, қазақта мақал бар ғой. Енді көп жерде біздің мынау заманауи өмір сүруіміздің өзі сол киім кешекке, сол шүберекке тәуелді болып тұр ғой. Енді бір тойға барсаң әдемі киініп баруың керек. Мынау қарайтын көз бар. Бір тойға келген нәрсені келіншектер, мына қыздар басқа тойға кимейтіні бар. Ендеше әр тойға жаңа киім кешек әперіп отыру керек. Дайын болсаңыздар, екінші айналымның алғашқы сұрағын қоя бастаймын мен. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Ұзатылғанда қыз киетін аса бағалы бас киім. Бөрік, тақия, сәукеле. Сәукеле? Сәукеле. Оны сіз білесіз ғой енді, жақсы. Сәукеле, мен сізді қинамайық қойын, сіз жасыңызды сыйлап тұрып. Ал егер сіздің орныңызда басқа біреу болғанда, мен дұрыс еместен біраз қинаушы едім. Енді үлкен сыйлаған халықпыз ғой, сәукеле деп айтып отырсыз. Сол сәукеле деген сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Дұрыс жауап, сәукеле. Сәукеле. Ал дайын болсаңыздар, екінші айналымның екінші сұрағы. Иә. Түйенің жүнінен тоқылатын жаздық сырт киім. Ішік, шекпен, тон. Шекпен. Сіздің шешіміңіз шекпен. Шекпен. Жақсы білесіз бе, сіз келісесіз бе? Мен әрине келісемін апам. Енді апамыз көненің көзін көрген ғой, асылдың сыныптары ғой бұл кісілер. Бұларға біз, мен өзім ойлаймын, тақырыпты анамыз дұрыс таңдады ау деймін өзім. Өзіне керек тақырыпты алған сияқты, мен ешқандай дауым жоқ. Негізі сіздердің берген жауаптарыңыз дұрыс, шекпен. Шекпен, рахмет. Құтқасаңыздар болады, қуана берсеңіздер болады негізі. Сіздер өте қатты қуанбай тұрсыздар, жеңілдікті кез келген адам жақсы көретін сияқты еді. Дұрыс енді, сіздер мүмкін іштей қуанып тұрған шығарсыздар. Мен сіздерді қуаныштарыңызға жалпы мен жүргізуші ретінде ортақ. Рахмет. Ал енді бір сұрақ қалды, бір сұраққа жауап берсеңіздер, 50% сіздерде жеңілдік бар деп есептесеңіздер болады. Ал ол жеңілдікті сіздерден ешкім алып қоя алмайды. Егер екінші айналымнан өтіп жатсаңыздар, мен сіздерді басқаша құттықтайтын боламын. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Дайын болсаңыздар, үшінші сұрақ. Үшінші сұрақ, кавказдықтардың киімі. Тога, бурка, сари. Тога, бурка, сари. Тога, бурка, сари. Қайсысы? Кавказдықтар. Кавказдықтар киетін жалпы киім. Нет, жалпы киім дедім. Енді кавказдықтар қай жақта өмір сүреді, өзіңіз білесіздер ғой. Әрине, тау елінде. Тау елінде жалпы не көп? Біздікінде қазақтардағыдай қой көп. Таудың биігіне орналасқан қалалары. Біздің Алматы сияқты. 45 секунд өтіп кетті. Тез-тез айтыңыздар. Бурканы таңдайық енді. Бурка. Сіздердің жауаптарыңыз бурка. Қабылдаймыз. Екінші айналымнан дұрыс өттіңіздер. Жауаптарыңыз дұрыс. Бурка. Жас деген жақсы ғой мына достымдайда. Құттықтаймын. Құттықтаймын. Шын жүректен құттықтаймын. Сіздер үшінші айналымдасыздар. Үшінші айналым өте күрделі айналым. Осы екінші айналымнан ойынды тоқтатамыз, 50% жеңілдік жетеді десеңіздер, мен сіздерге келісім беруім мүмкін. Қалай қарайсыздар, ойнайсыздар ма? Жүректеріңіз ауырып, бастарыңыз қысып, кішкене ойланып тұрған жоқсыздар ма? Ойнаймыз ба? Жоқ әрине. Енді ойнасаңыздар да, ойнамасаңыздар да, бұл 50% жеңілдік сіздерден ешкім алып қоя алмайды. Қызық үшін ойнап тастайық. Қалай қарайсыздар? Жеңілдік деген өте жақсы ғой. Кім біледі? Үшінші айналымнан өтіп кетіп, мүмкін сіздер жеңіп кетіп, мына заттың бәрін тегін алып кетіп жатарсыздар. Ол да болса нұр үстіне нұр ғой. Дайынсыздар ғой. Үшінші айналымға өттіңіздер, үшінші айналымның алғашқы сұрағы. Аша майды арта салдым, айыл жібін тарта салдым. Жұмбақтың жауабын табуымыз керек. Иә. Жауаптары. Сәукеле, шапан, тымақ. Сіздерде 45 секунд уақыт бар. 45 секундта дұрыс жауап берсеңіздер қабылдаймыз. Дұрыс жауап бере алмасаңыздар, қоштасатын боламыз. Сіздердің жауаптарыңыз тымақ. Неге тымақ ол? Тымақ мына бүйтіп басқа таласалады да, бауын тартып байлайсың. Ашамай деген енді, жалпы енді ашамай туралы түсініп беріңізші бізге.
Aşamay деген ол бала кішкентай кезінде бірінші атқа мінгізгенде ашамай деп бітіп кәдімгі ер сияқты жасайды. Баланың аяғын байлап қояды атқа. Ой, қандай керемет. Айта беріңізші, ұнап тұр маған. Сөйтіп оны ең бірінші баланы атқа мінгізгендегі пайдаланатын ердің атын ашамай дейді. Деп жасайды. Ашамай? Иә. Баланы мінгізеді. Тымақтың оған не қатысы бар? Енді тымақтың қатысы дегені мына үстіне бітіп кигізетті. Бауын байлайды ғой деп ойлаймын. Ашамайды да бүйтіп не жаңағы нелері болады тартпалармен тартып байлап қояды оны да енді аяққа ұқсайды екен ғой бүйтіп байлайтын жері дұрыс жауап дұрыс жауап тұмақ сіздердің жауаптарыңыз дұрыс үшінші айналымның бірінші сұрағына керемет өттіңіз ал екінші сұрақ тога киімі кімдерге тән римдіктер гректер француздар римдіктер гректер француздар жақсылап ойланыңыздар. Сіздер тамаша келе жатсыздар. Жақсы ойнап жатсыздар. Но ашамай маған ұнады өз басыма. Ашамайды арта салдым. Но ашамай туралы керемет айттыңыздар. Сіздерде 45 секундты ұмытпаңыздар. 45 секунд уақыт бар. Римдіктерге тән киім ғой деймін. Менің ойымша. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Сіздер дұрыс өттіңіздер. Жарайсыздар. Рахмет. Енді бір сұрақ қалды, сол бір сұраққа жауап берсеңіздер, сіздерде 100% жеңілдік бар. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Дайын болсаңыздар, кеттік. Дайынбыз. Тігіссіз байланатын лыпа киімдер қай ғасырда дұрыс пайдаланды? Тігіссіз. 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 Палеолит, неолит, энеолит. Енді жақсылап ойланып, біреуін айтыңыздар, сіздер жеңістен бір қадам тек қана артта тұрсыздар. Біз соңғысын таңдаймыз ғой. Қалай қарайсыз? Соңғысын таңдайсыздар ма? Соңғы нұсқасы энеолит. Энеолит таңдаймыз ғой. Соңғы нұсқа дейміз ме? Сұрақ. Энеолитті таңдайсыздар ма сіздер? Энеолит керемет таңдау негізі. Керемет таңдау. Сіздермен енді мен енді қоштасам деп айта алмаймын. Мына оң қанатқа қараңыздаршы не жанды. Мен сіздермен дәл осы жерден қоштасуға мәжбүрмін. Негізгі дұрыс жауабы палеолит. Дұрыс жауап палеолит. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс емес. Бірақ сіздерде 50% жеңілдік бар. Оның өзі жеңіс деп есептеңіздер. Сүрінбейтін жақ жоқ дейді ғой. Дұрыс ондай болады. Құрметті қатысушылар, білесіздер апатай, мына сіздердің саудаларыңыз сәтті өтті дегенге сенімдемін. Біздің мінекей сиқырлы кассамыз айтып өткен болатынмын, сіздерге барынша жеңілдік жасауға тырысады деп. Мен сіздермен біргемін жалпы. Сіздерде 50% жеңілдік бар. Сәтті сауда жобасының атынан мынау сіздердің 50% жеңілдіктеріңіз. Біз осы заттарды 50% жеңілдікті сіздерге сыйға тартамыз. Апамыз қайда қайда сарымайға қарап қояды. Мынау сарымайды. Сарымай қалып қалмасын деп. Қалып қалмасын деп қатты қажет болып тұр ау деймін. Мінекей көрдіңіздер, біздің сәтті сауда жобасы сіздерге қатты қажет заттарыңызды келіп тұрсаңыздар өстіп беріп тұрады. Мынау сіздердікі, қабыл алыңыздар. Мынау біздің бағдарламаның атынан сіздерге сый құрмет. Сау болыңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін. Иә, мүмкіндік болса келіп қатысамыз. Рахмет. Мына сұрақ жауап жеңілдікке қатысқанымызға қуаныштымыз. Бірақ соңғы жаңа әлет-мәлетін білмей қалдым енді. Мына немереме сеніп едім. Мен де апама сеніп едім, бірақ апамыз білмей қалды. Енді кішкене қобалжулар болды. Бұндай бағдарламаға бір рет қатысып тұрған екен. Енді соңғы сұрақты жауап бере алмағанымыз өкінішті. Негізгі керекті қабар. Осығанда шүкір. Сол келесі жолы енді жеңеміз деген үміттеміз. Рахмет. Қызанақтардың тек қана жүрекке және бүйрекке емдік әсері ғана емес, сонымен қатар теріге байланысты жасарту әрекеттері де дәлелденген. Құрамында бағалы жасұндық, сонымен қатар кальций, фосфор және көп А, В, С мен Е дәрумендері бар. Осыдан 200 жыл бұрын Англияда үйлердің терезесінен бақтан кездестіруге болатын еді. Білімді адамдармен жүздескен қандай бақыт десеңізші. Сиқырлы кассамыз және де мен біздің сәтті сауда телевикторинасы сіздерді сағына-сағына күтеді. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңыздар.